Ақтөбе қаласының экс-әкімі Ильяс Испановтың салып кеткен аялдамалары жаңа әкім Мавр Абдуллинге ұнамай қалған сияқты. Өйткені осыдан тура бір жыл бұрын бюджеттен 63 миллион теңге бөлініп салынған әйнекті аялдамаларды әкімдік жылысына өзгертпекші. Шенеуніктердің айтуынша, қазіргі аялдамалар тұрғындарға қыста, ық, жазда көлеңке бола алмайды. Ал жобасы енді жасалып жатқан аялдамаларға теледидар мен кондиционер орнатылмақ. Ақтөбеде аялдамалар соңғы 2 жылдың ішінде бір емес 2 рет өзгертіліп жаңартылды. Әуелде ескілерді тек біреуінің құны 1 миллион 600 мың теңге тұратын USB қондырғысымен салған әкімдіктегілер артынан оны да жаңа әйнекті аялдамаларға ауыстырды. Соңғы 2 жылда тек аялдамалардың өзіне бюджеттен 70 миллион теңгеге жуық қаржы жұмсалыпты. Әкім ауысады и остановкада ауыса беремен дұрыс емес қой деген. Опять бюджеттің ақшасын, опять новый павильон, опять новая остановка, опять же трат бюджетный. Осылайша ескі әкімнің орнына келген Ақтөбенің жаңа билігі енді әйнекті аялдамаларды қыста жылы, жазда салқын болып тұратын жабық аялдамаларға ауыстырмақшы. Жаңа аялдамаларға жарық, жылу, ауызсу тіпті теледидарға дейін орнатамыз дейді. Алайда бюджетте ақша жоқ деген әкімдіктегілер ауыстырамыз деген 184 аялдаманың алғашқы 80-ін жекеге жалға беріп, кәсіпкердің ақшасына салдыртпақшы екен. Бүкіл қаланы өзгертеміз. Бірінші Абылхайыр ханым ауданын бастаймыз. Жылы остановка. Қыстың уақыты отопление болады, жаздың уақыты кондиционер, су бәрін тұрады сол жақта. Телевизор тұрады, мысалы, бүкіл расписание маршрутын ояды. Мемлекеттің ақшасы жоқ, бәрін жеке ақша бар. Әкімдіктегілер салынатын жаңа аялдамалардың біреуінің құны қанша болатынын әзірге білмейді, жобасы енді ғана әзірленіп жатыр дейді. Дегенмен тек осы аялдамалардың құрылысы үшін келер жылдың бюджетінен тағы да 79 миллион теңге бөлуді жоспарлап отыр екен. Жанар Хужанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы. Ең маңызды жаңалықтардан хабардар болыңыз, жаңа бейне жазбаларды өткізіп алмау үшін YouTube-тағы арнамызға жазылып, лүпіл қойып, қоңырауды басыңыз.